Рахмет, Айнур. Кеш қадірменді телегөрімен жаңа уақыт ақпараттық сараптамалық бағдарламасы. Тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады. Сіздермен Райхан Сайрамбек және сурдо аудармақшы Жансұлу Ерланқызы. Конституциялық сотқа жүгінудің тәртібі қандай? Бұдан әрбір қазақстандық хабардар болу керек. Бүгін конституциялық сот төрағасын қабылдаған мемлекет басшысы осылай деді. Ал Эльвира Азимова жыл басынан бері атқарған жұмысын келіп түскен өтініштердің ретімен мазмұны туралы ақпарат берді. Сондай-ақ конституциялық бақылау бойынша қандай шараларды жоспарлағанын әңгімеледі. Президент атазанға берік болудың маңызды екенін атап өтті. Еліміздегі 7000-нан аса мектептің тең жартысы ғана полицияның жедел басқару орталығына және кезекші бөлімдеріне жалғанған. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің кезекті брифингінде белгілі болды. Орта білім ошақтарында бас аяғы 162 000 бейне камера орнатылған. Сондай-ақ 174 сос батырмасы жұмыс істейді. Бүгінгі баспасөз мәслихатында белгілі болған тағы бір жайт. Еліміздегі 3300 мектеп пен 4200 балабақшада лицензияланған күзет атмин жоқ. Охраняются 3404 школы. Бүгінде 3404 мектеп пен 1371 балабақшаның лицензиясы бар. Талапқа сай фирмалар күзетеді. Оның 2000-нан астамда мобильді топтары бар. Яғни дабыл жүйесі іске қосылғанда жедел әрекет етеді. Бүгіннен бастап елімізде халықаралық жүк тасымалына қойылатын талаптар күшейді. Бұрын электрон түрде 3 қана құжат берілетін болса, енді ол 12-ке дейін өсті. Жаңа ереже жүк тасу үшін өтірік рұқсат қағазын алып жалған компания ашатын пысықайлардың жолын жабады. Әрі ішкі нарық пен отандық тасымалдаушылардың мүддесін қорғайды. Сарапшылар не дейді? Толығырақ тілшілер қатысын. Құнанбай Қуатов бірнеше жылдан бері жүк тасымалымен айналысады. Жүргізуші ішкі нарықта да алып сатарлар қаптап кеткен дейді. Транспорт, логистика нарығын делдалдардан тазартуға жетсеп отыр. Мына жерде алып сатарлар арасында көп болады. Біздерде ана логистермен жұмыс істейміз ғой. Жаңа логистер әрқайсысы әртүрлі бір зат 10 логистке түсуі мүмкін даже. Өйткені бізде сайттан қарап отқаным өзінде бір заказ көп логистпен келеді. Халықаралық жүк тасымалының рұқсатын жөн жосықсыз алып сататындар көбейген. Бұдан бұрынғы рұқсат беру жүйесіндегі құжат кім көрінгеннің қолына кетіп жүрген. Енді енгізілген жаңа талаптар бойынша шетелдік рұқсат құжатын алудың тәртібі қиындай түсті. Ежегодный обмен квотами иностранных разрешений составляет порядка 150 тысяч. Жыл сайынғы айырбастау квотасынан 150 мың шетелдік рұқсат куәлігі бар. 10 мыңнан астам компанияға халықаралық тасымалдауға рұқсат берілді. Осы ретте рұқсаттамаларды үшінші тұлғаларға беру, қайта сату жағдайлары анықталған кезде рұқсаттама куәлігі дереу тоқтатылады. Бұрын электронды түрде 3 құжат берілетін. Қазір бұл құжаттар 12-ге дейін өсті. Біз талаптарды күшейтудің түрлі шараларын қабылдадық. Автокөлікпен халықаралық жүк тасымалдау үшін Қазақстан мен шет мемлекеттер арасында екі жақты келісім болуы тиіс. Яғни шетелдік рұқсат болмаған жағдайда жүк тасымалына да жолдама берілмейді. Айта кетейік, қазір еліміз 42 елмен келісім жасаған. Әр салаға дендеген делдалдықтан ел экономикасы өте көп ақша жоғалтып отыр дейді экономист Айбар Олжаев. Қажет құжат пен талаптың 4 есе өскені геосаяси жағдайға байланысты екенін айтады. Қазір ашық нарық заңдылығы сақталмайды. АҚШ, Еуропа, Ресей сынды елдердің бәрі өздерінің ішкі өндірушілерін қорғауда. Ал Қазақстан... Қазақстанда енді осы жолға ақырлап түсе бастады деген болады. Ол Ресейге санкция салғаннан кейін Ресейден келген, ауысып келген бізде транспорттық компаниялар өте көп. Олар қазақстандық болып қайта тіркелгісі келді, Қазақстан атынан жұмыс істегісі келеді, бірақ ол шынымен де қазақстандық компаниялар емес. Осының ара жігін ажыратып алу керек. Жоғарыда аталған қызметтер электронды түрде көрсетіледі. Мамандар өзгертілген ереже отандық жүк тасымалдаушылардың бәсекеге қабілеттілігін арттыратынын айтып отыр. Әрі саңырау құлақша қаптаған жалған компаниялардың жолына тұсау болады. Қалымқас Нысанбай, Алмат Мендібаев, Жібек жолы. Ресейдің астығын қазақстандық өнім деп өткізіп келген. Дәнді дақыл саудасымен айналысатын павлодарлық компанияның осындай құйтырқылығы әшкере болды. Қаржылық мониторинг агенттігінің мәліметінше жеке серіктестік 2021-2022 жылдар аралығында бағасы 1 миллиард теңге болатын 8,5 мың тоннаға жуық ресейлік астықты Өзбекстан, Ауғанстан мен Тәжікстанға жалған жолмен экспорттап келген.
Бұл транзиттік тарифтен жалтарып, қытыжы жүк тасымалы серптестігіне 150 миллион теңгеге жуық сомасында залал келтіруге әкеп соқты. Сотқа дейінгі тергеу жалғасуда. Елімізде такси бағасы жыл басынан бері 12%-ға қымбаттаған. Бұл туралы Energy Prom сарапшылары хабарлады. Олардың есебінше әсіресе атыраулықтардың қалтасына ауыр тиген. Мұнда такси құны бір жылда 37,5%-ке өскен. Анти-лидерлердің қатарында жаңадан құрылған екі облысымыз бар. Бірі Жетісу, мұнда такси бағасы 33%-ға қымбаттаған. Ал Абай жұрты таксиге бұрынғыдан 31% артық төлеуге мәжбүр болыпты. Ал әлемде ең арзан такси Мысырда. Мұнда әр шақырымға небәрі 0,116 доллар алады. Посткеңестік елдері Армения, Өзбекстан, Украина, Молдова, Ресейдің өзінде баға әжептәуір төмен. Ал тмд көлемде Қазақстан мен Әзірбайжанда такси қызметі қымбат болып шықты. Әлемдік рейтингте еліміз 18-ші орында тұр. Біздегі такси әр шақырымға 196 теңгеден алады. Содан болар елімізде тіркелген таксилер былтырдың өзінде 5 миллиард теңгедей пайда тапқан. Жемқорлықпен күреске емес, үлеске шақырған қызметкерлер ұсталды. Жетісайда антикор қызметкерлері ауыл әкімдеріне әлімжетті көрсеткен. Қылмыстық жауапкершілікке тартамын деп қорқытып ақша талап еткен. Амалы құрған шенеуніктер 400-630 мың теңге пара берер кезінде ұсталып қалған. Осылайша 7-1-де ауылдық округтің әкімімен бір есепші қамалып кейбіріне айыппұл салынған. Бірақ бас прокуратура шикілікті байқап жоғарғы сот аталған адамдарды ақтап алды. Енді керісінше ақша бопсалаған антикордың екі жедел уәкілі шен шекпенмен айырылып, әрқайсысы 6 жылға сотталады. Сайлау науқаны қыза түсті. Парламент мәжілісіне 7 саяси партиядан 281, ал бір мандатта аумақтық сайлау округтерінен 435 кандидат тіркелді. Бұл туралы орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров мәлім етті. Сондай-ақ облыстық мәслихаттарға да қызу талас жүріп жатыр. Мажоритарлық жүйе енген соң сайлауға жан бітті. Өңірлерде өзін-өзі ұсынушылар көбейді. Мәслихат депутаттығына 10288 адам кандидат болса, партиялар атына 1500-ге жуық үміткер бар. Ал мандат саны 3081. Мәжіліске партиялық тізіммен сайлауға түсіп жатқан кандидаттар республикалық бюджеттен қаражат бөлу қарастырылмаған, бірақ одан тыс адамдарға 950 мың теңге белгіленіп отыр. Сондай-ақ облыстардың, республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың мәслихаттарына саяси ұйымсыз жекелей түсіп жатқандарға 550 мың теңге беріледі. Орталық сайлау комиссиясы жеребе суыру арқылы партиялардың ретін анықтады. Сонымен сайлау бюллетендеріне мынадай тәртіппен жайғасады: Аманат партиясы, Ауыл, Республика, Қазақстан халық партиясы, Байтақ жасылдар партиясы, Ақжол және Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы. Бүгін бізде студияда қонақта Қазақстан Республикасы парламент сенатының депутаты Геннадий Шиповских. Геннадий Мырза, жаңа уақытқа қош келдіңіз. Елімізде еліміздің саяси өмірінде үлкен өзгерістер болып жатыр, иә? Мынау 19 қаңтарда парламенттің төменгі палатасы тарап кетті, енді алда сайлау. Енді осы сайлауда мынау бір өтпелі, осы өтпелі бір кезеңде сенатқа бір ауыр жүк, үлкен салмақ түсіп кеткен жоқ па? Кеш жарық көш көрдік. Расымен де өзіңіз айтпақша, қазіргі таңда елімізде үлкен саяси реформа өзінің сәтті жемістерін көрсетуде, оны бәріміз де көріп жатырмыз, куәгерміз. Енді нақтырақ айтатын болсақ, әрине ол енді былтырғы жылдың сонау наурыз айынан басталды. Әрине бастамасы референдумнан басталды, одан кейін енді сенаттың сайлауы болды, президенттің сайлауы болды оның алдында. Енді қазір кезде тұрған алдымыздағы үлкен саяси науқанның бірі бұл мәжілістің сайлауы. Әрине үлкен саяси дода жүріп жатыр, сөзсіз бәріміз де соның куәгері болып жатырмыз. Менің ойымша, әрине әрбір партияның өзінің айтары, өзінің қосар үлесі бар деп мен ойлаймын. Дәл қазіргі сәтте енді Конституцияға сүйенетін болсақ, біздің парламент сенатында артылған жүк өте үлкен. Өткен себебі Конституцияға сәйкес мынау мәжілістің
жалпы осындай сайлаудың алдында кезеңінде барлық құзырет парламенттің құзыреті, ол сенаттың құзыретінде айналады. Әрине, қазір кезе сенаттың портфелінде 40-тан астам заң жобалар бар. Ол елімізге маңызды-маңызды заң жобалар. Мысалға айтатын болсақ, әлеуметтік кодекс, сонымен қатар мынау әкімшілік реформа, одан бөлек мынау салық кодексі келді, білесіздер. Әрине, осыған байланысты парламенттің сенатында қазір жұмыс қызып жатыр. Рахмет, жақсы. Ал мынау сіз өзіңіз 6 жыл бойы мәжілісте болдыңыз, иә? 6-шы шақырылымның сізді бір ең белсенді депутаты ретінде білеміз расымен де. Енді тәжірибелі мәжілісмен ретінде саяси додаға түсіп жатқан үміткерлерге не дейсіз? Әрине, мен бағана айтып өткендей, әрбір саяси партияның, әрбір саяси үміткердің дәл осы да айтатынында қосатын үлесі бар деп мен ойлаймын. Енді былай қарап отырсаңыз, өзімнің бұрынғы әріптестерім. Бізде енді білесіздер, мынау депутаттық өзінің этика кодексі бар. Әрине, біз бір-бірімізге артық бір комментарий айтып, я болмаса бір артық ақыл айта алмаймыз. Бұл енді этикаға қарама-қайшы келеді. Дегенмен мен енді тілейтінім, ең бастысы келетін болашақтағы депутаттар мәжіліс қабырғаларына, мынау мемлекет басшысы айтып өткендей, бастысы транспаренттікті көбірек ұстанса. Өткен себебі еліміздің қазіргі басты дамудың фактордың бірі бұл ашықтық. Ал ашықтық деген дүние, білесіздер, бізде әртүрлі құрал арқылы жеткізуге болады. Оның қарапайым құралдың бірі бұл әлеуметтік желі. Енді мен өз басыма келетін болсам, мынау дәл қазіргі сәт кездегі мынау Instagram, Facebook, TikTok желілерінде өзім белсенді болып табыламын. Өзімнің нақты оқырмандарым бар. Әрине, мен енді ол түрлі платформаларда арнайы ақпараттық дүниеге байланысты бағыттап жүрмін. Бұның ішінде мынау заңнамалық жұмыстарға байланысты, тіпті енді кейбір білесіздер ғой, елімізде бір айтқандай деген дүниелер шыққан кезде ақ пен қараны ажыратуға байланысты нақты бір комитеттің құралдың ретінде. Және де енді ол да осы әлеуметтік желінің құралы, бұл ашықтықтың бір белгісі деп мен ойлаймын. Жақсы, сенатқа осы ассамблеяның квотасы арқылы тағайындалдыңыз, иә, білеміз. Осы жалпы президенттің Қазақстан халқы ассамблеясының мәжілістегі квотасын жойып, оны сенатқа беруінің сыры неде деп ойлайсыз? Сыры бұл формуласы өте оңай. Дәл осы жерде енді қазақша айтқанда палашудың қажеті жоқ. Өздеріңізге мәлім, дәл қазіргі кезде Қазақстан Республикасы парламент сенат бұл жоғарғы палата болып табылады. Және де мәжілістен осы 9 депутаттың квотасы жойылып, бұл нақты 5 Қазақстан халқы ассамблеясының квотасының сенатта пайда болуы, бұл біріншіден Қазақстан халқы ассамблеясының дәрежесінің өсуі. Әрине, еліміз үшін, әрине, барлығымызды білеміз, Қазақстан халқы ассамблеясы өте маңызды институт болып табылады. Өткен себебі біздің еліміздің басты құндылықтың бірі болып табылатын бұл қоғамдық келісім және бейбітшілік. Және де осыны ұстап тұруда бұл да менің ойымша үлкен өнер. Жақсы, мынау сіз қазір сенатта халықаралық қатынас, қорғаныс және қауіпсіздік комитеті мүшесі ретінде екенсіз, иә? Осы бір өте маңызды салада қазір қандай заңдар қарастырылып жатыр? Иә, әрине, мен бағана бағдарламаның барысында айтып өткендей, қазір парламент сенатының қабырғаларында 40-тан астам заң жобалары жатыр портфелінде. Енді түрлі кодекстер, түрлі ратификациялар, елімізге маңызды халықаралық шарттар. Енді өзіміздің осы комитетке келетін болсақ, дәл қазіргі портфельдегі маңызды халықаралық қатынастар қауіпсіздік және қорғаныс саласына байланысты, өте осы қорғаныс және қауіпсіздік саласына жақын болып табылатын заң жобаның бірі, бұл әскери полиция қызметіне байланысты заң жобасы. Дәл қазіргі сәтте ол осы біздің портфельде жатыр. Нақты біздің осы комитеттің мүшесі Ершов Мыржа жүргізіп жатыр оны. Болашақта осы бірінші оқылымға шығады. Маңызды енді мәселелер, білесіздер, еліміздің қашанда маңызды мәселелерінің бірі болып табылатын бұл қорғаныс пен қауіпсіздіктің жоғары деңгейде болуы. Оның ішінде осы заңнаманы қамтылған нақтырақ кеңірек айтатын болсақ, дүние бұл осы антидиверсиялық, антитеррористік іс-қимылдарға байланысты жұмысты күшейту, оның ішіндегі мына әскери полицияның статусын жоғарырақ көтеру, сонымен қатар мынау орысша айтқанда понятийный аппарат дейді ғой, енді орысша айтқанда мынау енді заңнамалық барлық тетіктерді дұрыстап анықтау мәселе суда ең бастысы. Жақсы, Геннадий Мырза, хабарымызға уақыт бөліп келгеніңізге рахмет айтамыз. Рахмет. Ал біз хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Тозып кеткен тұрғын үйлер Ақтауда өткен ғасырдың 60-шы жылдары салынған 15 үй түгел қиратылады. Орнына 590 пәтерлік 9 нысан салынады. Оған апатты үйде өмір сүріп келген 176 отбасы көшіріледі.
Артылған пәтерлер өзгелерге сатылады. Бұл жобаларға инвестициялық қаржы жұмсалады. Айта кетейік, тұрғын үй қорын жаңғырту бағдарламасы 7 жыл бойы жалғасып келеді. Бұған дейін осындай 5 қабатты 7 баспана бой көтерген. Ескі үйлерді сүріп, орна жаңа заманауи 9 үй салу жоспарлауында. 2016 жылы бізде 3-ші жаңауда нөмір 14-ші үй сүріліп, қайтадан жаңа салынған болатын. 17-ші жылында да бір үй сөйтіп өсіп, жыл сайын жалғасып келеді. Қарсылық білдіретін тұрғындар жоқ, барлығы келіседі. Семей қаласындағы жекенің қолына өтіп кеткен архитектуралық көне ғимараттар меншік иелері есебінен реставрациядан өтеді. Қазір шаһарда осындай 4 нысан анықталып отыр. Ал қала белсенділері олардың мемлекет балансына қайтару керек дегенді алға тартуда. Семейден Динара Ерболғыз сабақтайды. Жекенің қолына өтіп кеткен көне ғимараттардың бірі көпес сахна салғызған мына қонақ үйі. Осыдан 123 жыл бұрын бой көтерген. Қазір нысанның тозығы жеткен. Іргетасы сөгілгелі тұр. Жылдар өткен сайын бұл қонақ үйдің атауы да сан мәрте ауысқан екен. Реставрация жасаймыз. Қазір кезеңде ескізді мақылдау үшін мәдениет басқармасына бердік. Біз ескі ғимаратты көне сәулеттің қасбетін сақтай отырып, үшінші қабатқа шолу алаңын салғымыз келеді. Барлық қаржылық бөлігін өз есебімізден шығарамыз. Қонақ үйінен бөлек тағы 3 нысанның киосы, атап айтсақ көпес үйі, телеграф ғимаратымен және апаттық жағдайда деп танылған әйелдер гимназиясында жекенің меншігі саналады. Қазір қоғам белсенділері бұл нысандардың қала балансына өткенін қалап отыр. Ал жергілікті билік осы мақсаттағы жұмыстарды жүргізуді енді ғана жоспарлауда. Әзірге қожайындарына тек қайта қалпына келтіріңдер деп айтуға ғана қауқарлы. Бұл тарихи мәдени мұра ескерткіші болатын болса, ол егер жаңағы мемлекетпен қорғалатын арнайы тізімде енгізілген нысан болатын болса, бұның жөндеу жұмыстарын ары қарай қалыпта ұстауын сол жаңағы өзінің жеке меншігіне алған адам өзінің есебінен жүргізеді. Бірақ жаңағы тарихи мәдени мұраларды сақтау заңына сәйкес, оның тарихи келбетін сақтай отырып жүргізу керек. Абай облысында бүгінгі таңда жалпы саны 423 тарих және мәдениет ескерткіші бар. Олардың басым бөлігі мемлекет қорғауында. Тиісінше күтіп баптауда билік тарапынан. Ал біреудің елігіне өтіп кеткен көне ғимараттар тағдыры алдағы уақыт еншісінде қала бермек. Динара Ерболқызы, Жібек жолы, Абай облысы, Семей. Ішімдіктен бас тартқан ауыл Маңғыстауда Баянды деп аталатын елді мекен тұрғындары бұдан былай арақ шарап ішпейміз деп бекініп отыр. Аға буынның бұл бастамасын әкімдік пен полиция қызметкерлері де бірауыздан қолдап отыр. Бұл тек ауызша бәтуа емес. Бірлескен жұмыс тобы азық-түлік сатылатын сауда нүктелерін аралап, кәсіпкерлермен үш жақты меморандумға да отырған. Ақтаулық әріптесім Айым Балтабайқызынан естіп білейік. Бұл сөрелерде бұрын спирттік ішімдіктер сақталған. Қазір бос тұр. Арақ шарап сатылмайтын дүкендердің көбеюі ауыл халқын қуантып отыр. Кәсіпкерлер игі бастамаға қарсы емес. Айтуларынша соңғы кезде көже шұбат секілді ұлттық сусындарға сұраныс артқан. Естігенде таң қалдым, мен қызық болды. Бірақ енді бұл шешім мені қолдаймын, мен қосыламын, қолдаймын ондай шешімге. Конечно, үлгілі ауыл болған не жетсін. Халықтың мүддесі ғой бәрі. Енді ауыл халқы қолдайды, бірақ дегенмен әркім оны өзінше түсінеді ғой. Біздің айтқанымызды тыңдайтын адамдар да бар, тыңдамайтын адамдар да бар. Мұнайлы ауданына қарасты Баянды ауылында 8 мыңдай адам тұрады. Құқық қорғаушылардың мәліметінше былтыр елді мекенде 3 дерек тіркелген. Қылмыстық істер топтасып, ішімдік ішудің кесірінен болған. Араққа салынған 8 тұрғын жергілікті полиция бөлімінде есепте тұр. Кәсіпкерлерге рахмет айтамыз. Осында идеяны жүзеге асыруға атсалысып, бірауыздан қолдағанына алдағы уақытта қылмыс азаяды деп күтілудеміз. Меморандум нақты мерзімі жоқ. Ауыл әкімінің сөзінше Баянды халқын бұқаралық спортқа тарту үшін 3 воркаут алаңы орнатылған. Жуырда тағы 2-і қойылады. Сондай-ақ заманауи үлгідегі спорт нысанын тұрғызу мақсатында жобалық сметалық құжаттар жасалып жатыр. Айым Балтабайқызы, Берік Сұлтанов, Жаңа уақыт, Ақтаудан. Алматылық Әлихан Мәдібеков әлемнің кез келген жоғарғы оқу орнында білім алу мүмкіндігіне ие болды. Ол ең ірі 100 жаһандық жеңімпаз 2022 тізіміне еніп танымал стипендияға иеленді. Жас талант үміткерлердің арасында ерекше жобасымен көзге түсті. Ол астрофизиканың күрделі ұғымдарын қарапайым тілмен жеткізуге болатынын көрсеткен. Толығырақ тілші бейнематериалында.
Алихан Мәдібеков әр күні мен уақытын тиімді пайдаланады. 2 жыл бұрын өз командасымен инновациялық жобалар бойынша түрлі байқауларға қатыса бастаған. Неврология тақырыбы және оны қоршаған ортаға әсері жас талантты әрқашан қызықтырып келген. Осылайша ол ғылыми зерттеулермен айналысып, Дефистегі Калифорния университеті мен Оберлин колледжіндегі зерттеулерге атсалысыпты. Ал биыл ол НАСА-ның марапатына ие болды. Мы тогда очень сильно обрадовались, потому что это было впервые в Казахстане. Біз ол кезде қатты қуандық. Қазақстанда бірінші рет болғандықтан өзіміз сенбедік. Өкінішке орай әрі қарай өте алмадық. Бірақ соған қарамастан 5000 команданың ішінен финалға шыққанымыз біз үшін үлкен жеңіс болды. Дарынды оқушының ғарыш туралы жасаған жобасы халықаралық ұйымдардың назарына ілікті. Ол балаларға ғарыштағы өмірдің денсаулығымызға психикалық және физикалық тұрғыда қалай әсер ететін зерттеп, астробиологиялық бейне ойын жасаған. Данное соревнование на грант, оно длилось. Бұл ойын 7 жастан 18 жасқа дейінгі балаларға арналған, бірақ ересектер пайдалана алмайды дегенді білдірмейді. Яғни оны физика мұғалімдері ғарышқа байланысты сабақты түсіндіру үшін пайдаланады. 42-те Алихан 100 Rise Global Winner дарынды жастар тізіміне енді. Бұл бағдарлама оның жаңа жобаларын қаржыландырады. Әрі әлемнің кез келген озық университетінде тегін білім алуына мүмкіндік береді. Айман Қаймұлдина, Жұлдыз Қайрат, Жібек жолы, Алматы. Магниттің көмегімен тәулік бойы электр қуатын өндіруге болады. Тараз қаласының тұрғыны Қуанышбек Әлшерұлы осындай қондырғы жасап шығарды. 6 жыл бойы сынақтан өткізген дүниесі қазіргі таңда қолданысқа енуге толықтай дайын. Тақырыпты өңірдегі әріптесіміз Нұржан Қадырәлі тарқатады. Мына құрылғы электр энергиясын тоқтаусыз өндіре алады. Құрылысы көрер көзге өте қарапайым. Генератор магнит күші арқылы іске қосылады. Нәтижесінде электр қуатын күн батареялар секілді бойына жинайды. Қондырғыда мына катушкасы тұр. Ол ненің станоктың корпусының қызметін атқарады. Айналып тұрған дөңгелек магнитімен станоктың ішіндегі ротордың қызметін атқарады. Принциптері бірдей. Конструкциясы әртүрлі болғанменен осы принциппен бірге тоқ шығарады. Қуанышбек Әлішерұлы Тараздағы жоғарғы оқу орындарының бірінде еңбек етеді. Білім ордасы оның жобасын қаржыландыру үшін 2 миллион теңге жұмсапты. Ал идеяны өнертапқыш елімізде өткен Экспо 2017 көрмесінен кейін мықтап қолға алған. Генераторының қуаты тек бір үйді ғана емес, жалпы шағын өндіріс орнын энергиямен қамтамасыз етуге де жеткілікті. Қондырғыны біз қашықтықта орналасқан мына стационарлы электр тораптары тартылмаған. Желісі тартылмаған шаруа қожалықтары бар, кішігірім тұтынушылары бар, солардың бәріне ұсынғымыз келіп отыр. Осылайша елімізде сарқылмайтын магнит күшін мәңгілік энергияға айналдыру жобасы қолға алынды дейді университет өкілдері. Авторлық рәсім аяқталған соң құрылғыны өндіріс орындары, жеке секторлар, сондай-ақ шаруа қожалықтарына ұсыну жоспарлануда. Аслан Иса, Нұржан Қадырәлі, Самғат Қойшыман, Жібек жолы, Жамбыл облысынан. Стартл фест тәмәм. Жеңпаздарға 54 миллион теңге жүлде үлестірілді. Гранд финалда топ жарғандар халықаралық дәрежедегі стрит воркаут байқауына жолдама алды. Жалпы жоба аясында 10 мыңнан аса адам 125 мыңға жуық турникке тартылған. Белтіремірге тартылу жарысы халықтық сипат алған айқын. Ақырғы айналым қалай өтті? Әріптесім біледі. Бұлардың бұлақшы бұғып жатқан, былтырдан бері елі білді. Турникті тартын деткен, ал тартылғанды танымал еткен тартыл фест жобасы. Мансур мансабын жеңіспен бастады. Өңірлер іріктеуінен іркілмей өтіп елордаға жетті. Жасы 11-де, бірақ Белтемірде ересектерге есе жібермеді. 36 рет тартылды. Бұл үшін әкесіне риза. Олын 4 жасынан қол күресіне берген. Кейін жеңіл атлетика, қазір дзюдо. 7. Мен бір сауыққа барам, содан сағат 4-тен 6-ға дейін дзюдо, содан 6-тан 8-9-ға дейін турникпен айналысамын. Осы маған спорт ұнайды, өткені жақсы өнер көрсетесің. Бала деп бәлсіне отырсаңыз, 80-ге таяса да белі бүгілмеген қарттар бар. 3, 4, бірге санайық, 5. Сонда да сыныққа сылтау іздеп, спортқа беттей алмай жүрсеңіз, азаматқа қараңыз. Оның мүмкіндігі шектеулі деп кім айтады? Бұлар тартыл фестің ерекше қонақтары ретінде қатысты.
Болмай не енді дейсіз ғой, не керек басқа? Турник әр аулада бар. Жалпы гранд финалға 170 адам қатысты. Үш орын бойынша 27 жеңімпаз анықталды. Солардың ішінде Евгений өз рекордын өзі жаңартқан 52-ні еңсерді. 51! Тағы бесе! Енді біреу керек қазір. Так, у нас победитель Тартуфеста 52! Өзім қару күштердің арасында мен рекорд қойғам негізі 85 рет тартылды. Бұл жерде енді кішкене атмосфераға байланысты кішкене қоп алжып адам қысылған соң тартыламай қалдым енді. Бірақ негізі мен одан көп тартыламын. Бұқаралық спортты дамыту турасындағы жалаң ұраннан құлақ тұнатын. Алайда Тартылфест қарапайым турниктің өзін тартын детті. Тіпті табыс табуға болатындай жобаға айналды. Нысаналы ғыл, Наурыз Базаров, Жібек жолы. Назарларыңызға рахмет, әріптестерім дайындаған жаңалықтар легі бүгінге осы. Арнамыздан алыстамаңыз ағайын. Бірер минуттан соң JJ Talk.